Assalamu alaikum. Бейсенбідегі жаңалықтар легімен таныс болыңыздар. Халық қымбатшылықтан көз ашпай жатқанда сауда министрі Қазақстанның ек қаласына барған іс сапарына қанша миллион теңге жұмсаған? Бұған арнайы премьер-министрдің тапсырмасы бар. Басқаларымыз Бақыт Сұлтановтай қашан бақытты боламыз? Бизнес класспен шыққым келе ме, қалтамнан ақша төледі шабет. Алматы облысында 5 жасар баланың денесі қоқыстан табылды. Баланың сүйегі мұсырда жатты дегеніне сұмдық қой. Баланың 20 жастағы анасы өз сәбиін неге көмусіз қалдырған? Баланы 2017 жылы, яғни өзі 15 жаста болғанда өмірге алып келген. Енді Қазақстандағы әкімдердің рейтингі қалай жасалады? Әйтеуір жылда жамайды. Қасқа Әкімдердің жұмысы бірінші кезекте кімдердің пікіріне қарап бағаланады? Қызылордада түзеу мекемесіне ұқсайтын оқу орталығы қалай жұмыс істеп келген? Балаларды ашшалаңға ұстатты деген орталық бүлдіршіндерді шынымен де суық еден ұйықтатып келген бе? Ал бұған прокуратура неге көз жұмып келген? Өткен бала аш, 11 сағат аш, нан бермейді. Халықтың азық-түлік алуы үшін ақшасын үнемдеп жүргені кейбір лауазымды шенеуніктерді ойландырмайтын, толғандырмайтын сияқты. Мәселен, сауда министрі Бақыт Сұлтанов Алматы мен Талдықорғанға 2 күндік іссапарына 10 миллион теңге жуық қаражат жұмсапты. Ақпанда алдымен Алматыға барған министр қала әкімі Ерболат Досаевпен бағаның тұрақтылығы және сауда-саттықтың дамуына қатысты жиын өткізіп, мәселені талқылаған. Артынша Алматы облысының әкімі Қанат Бозымбаев пен Талдықорғанда жолығады. Осы сапарға сіз бен біздің, яғни бюджеттің 9 миллион 600 мың теңгесі кетіпті. Ал қаржы министрі Ерұлан Жамаубаев әуелде айтылған сома авиа керосинге кеткен ақша шығар деп болжап отыр. Сауда және интеграция министрі Бақыт Сұлтанов екі қалаға барып, екі әкіммен кездесу үшін 10 миллион теңгеге жуық қаржы жұмсаған. Ал премьер-министрдің орынбасары Ерұлан Жамаубаев Сұлтановқа қолдау көрсеткісі келді ме? Әйтеуір ақшаның көп бөлігі министр мінген ұшақтың отынына кеткеніне сенімді. Көп дегенде жаңағы ұшақтың авиакеросиніне кететін қаражаттың сомасы деп ойлаймын, солай ғой. Бақыт Сұлтановтың іссапарға жұмсаған 9 миллион 600 мың теңге нақты кімдердің қанша маманның шығынына кеткені туралы ақпаратты министрлік бере алмады. Ал қаржы министрі Ерұлан Жамаубаев үкіметте министрлерге ақшаны үнемдеп ұстау керек деген кеңес жиі айтылады дейді. Үнемді пайдалану керек, егер де бұған арнайы премьер-министрдің де тапсырмасы бар, егер де шұғыл жағдайлар болмаса, егер де бір қандай да бір кетіп баратқан нәрселер болмаса, рейстік ұшақтармен шығу керектігі жөнінде. Ал өткен аптада референдумның маңыздылығын халыққа түсіндіреміз деп өңірлерге шыққан сенаторлар іссапарға мұндай қаржы жұмсамаймыз дейді. Қарапайым халықпен бірге эконом санаттағы ұшаққа отыратындарын айтады. Біздің іссапарымызға мысалға бардық, келдік, жолақысы төленді. Әрине, біз ешқашанда бизнес класспен ешбір депутат шығып көрген жоқ. Бизнес класспен шыққың келе ме, қалтаңнан ақша төледі шабер. Айта кетейін, үкіметтің қаулысы бойынша мемлекеттік органдар өздеріне қарасты министр, депутат және мемлекеттік қызметкерлерін іссапарға жіберуі ішкі тәртіппен жүзеге асырылады. Яғни әр орган қызметкерін эконом немесе бизнес санаттағы ұшақпен жіберу-жібермеуді өздері шешеді. Өмір Серікбекұлы, Дидар Елеуов, Информ бюро, Нұр-Сұлтан. Енді республикалық маңызы бар қалалардың, облыстар мен аудандардың жолдары жақсаруы мүмкін. Өйткені бұдан былай әкімдердің жұмысына автожол пайдаланушылар баға береді. Сөйтіп ел басқарып отырған азаматтардың жұмысы автомобиль жолдары мен елді мекен көшелері мен пайдаланған материалдардың сапасына қарай бағаланып рейтинг жасалады. Сондай-ақ бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланған сыни материалдар да ескерілмек. Сонымен бірге бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланған сыни материалдарды ескеріледі. Тұрғындардың жол сапасына және жергілікті атқарушы орган жұмысына берген бағалары әлеуметтік желі арқылы да анықталатын болады. Оны индустрия министрлігі жүргізеді. Әдістеме бойынша рейтинг жылына 2 рет бірінші және екінші жартыжылдық қорытындылары бойынша жасалады. Соның нәтижесінде үздік, сондай-ақ ең нашар өңірлер анықталмақ. Жол нашар. Қаламбайдың жолы өте нашар. Біз кімде Қаламбай ауылында тұрамыз не? Өте нашар. Сапсын. Жүріп болмайды. Яма, яма. Биыл жасайды, келесі жылы уже бычыт болып жатады ғой.
Bir жасау керек, әдемі қылып жасау керек. Бір рет жаса қайта-қайта үкіметтің қалтасынан ақшаны шығармау керек. Жол нашар. Әйтеуір жылда жамайды. Басқа ешқандай не жоқ, налог төлеп отырмыз. Рейдерлік пен крышалар мүлдем болмау керек. Бүгін бизнесмендер мен кәсіпкерлікті дамыту, экономикалық саясатты ілгерілету мәселелерін талқылаған президент осылай деді. Қасым-Жомарт Тоқаев құқық қорғау органдарына ескерту жасап, оларды адал кәсіппен айналысқан бизнесмендермен емес, алаяқтармен күресуге шақырды. Президенттің айтуынша, қазір елде құқық қорғау органдарының жұмысына қатысты шағымдар бар. Олар тәртіп орнату кезінде ескі әдісті қолданып, бизнесті тұншықтыра алады. Сондықтан мемлекет басшысы мұндай жағдайлар анықталса, әрбір іске арнайы тексеру жүргізілетінін жеткізді. Сондай Қасым-Жомарт Тоқаев әкімдердің жұмысы да белгілі бір деңгейде бизнестің дамуына қарай бағаланатынын мәлімдеді. Ал бүгін Алматыда саясаттанушылар мен әлеуметтанушылар 5-ші маусымда өтетін референдумның маңызын талқыға салды. Жиында бұдан былай Қазақстанның саяси жүйесі қалай өзгеретіні, жаңартылған саяси жүйені қандай тәуекелдер мен сын-қатерлер күтіп тұрғаны айтылды. Конституцияның 3-тен 1 бөлігі өзгеретін референдумның негізгі мақсаты мемлекеттік модельді жүйелі түрде трансформациялау. Соның нәтижесінде адам құқығын қорғау тәсілдері жетіледі. Президенттің өкілеттілігі қысқарып, парламенттің рөлі күшейеді. Сот жүйесінің тәуелсіздігі нығайтылады. Халық қолдаса енгізілгелі тұрған өзгерістер жаңа Қазақстанды құрудың алғашқы қадамдары дейді саясаттанушы. Поправки в Конституцию, которые предлагаются сейчас, с моей точки зрения, могут рассматриваться только как некоторый начальный набор шагов, которые в дальнейшем могут привести к полному отказу от суперпрезидентской модели власти, переходу, ну, например, может быть, к классическому варианту президентской республики, когда президент будет просто главой исполнительной власти. Саяси партиялар парламентті нығайтудың элементі ғана емес, билікке деген халық сенімін қалыптастыруда аса маңызды рөлге ие болады. Осы орайда Қасым-Жомарт Тоқаев саяси бәсекелестікті арттыруға жағдай жасаудың маңызына тоқталған болатын. Саясаттанушы Юрий Булуктаевтың айтуынша, елімізде болған соңғы оқиғалар мен алда болатын өзгерістер жаңа партиялардың құрылуына серпін бермек. Вот как раз январские события и послание президента 16 марта послужили триггером для реанимации, значит, старых, прежних инициатив по созданию партий и созданию совершенно новых. Ал қарапайым азаматтардың конституцияға енгел тұрған 56 өзгеріс пен референдумға қатысты пікірі оңды. Жер қойнауында байлықтар, со халықтыке деп, со халыққа үлес тиетін болса, обязательно барам. Танысам оған дейін, 5-ші маусымға дейін уақыт бар ғой, танысам оған дейін. Сосын беруге барамын әрине. Қатысу керек, бұл әрбір қазақстандықтың борышы деп есептеймін. Қатынасамын. Қатынасқанда мен қазір 70-ге келдім. Ендігі ұрпақтарым қандай болады, қалай болады, тек соны ойлаймын. Қазір елімізде реформалауды түсіндіруге қатысты әртүрлі деңгейде жиындар өтіп жатыр. Оның барлығы халыққа өзі шешім қабылдайтын жағдай қалыптастыруға бағытталған. Азамат Қабетов, Ринат Абілқайыров, Информбюро, Алматы. Бұл Қызылорда қаласындағы Меридиан оқу орталығында түсірілген видео. Мұнда топырлаған балалардың суық еденде жатқаны, ал олардың тамағы лас асханада әзірленетіні анық байқалады. Мектеп жасына дейінгі балаларға білім беретін жеке мекемедегі мұндай сұмдықты көрген ата-аналар бүгін мекеменің алдына жиналды. Осы күнге дейін балалар үшін төлеген ақшаларын қайтарып беруді және орталық қызметін тоқтатуды талап етті. Ал мекемеде бұрын жұмыс істеген кейбір тәрбиешілер ата-аналардың уәжі орынды деп отыр. Бейне жазбада орталықта білім алып жүрген балалардың түскі уақытта салқын еденде бір ғана төсеніш үстінде жатқаны көрінеді. Ең сорақысы бір бүлдіршін тіпті ғимараттың дәлізінде жатыр. Ал орталық қызметкерлері мұндай жағдайға үйреніп қалғандай жайбарақат әңгімелесіп отыр. Ата-аналарға бұл жайды мекеменің бұрынғы тәрбиешісі хабарлаған көрінеді. Мен баланың өмірін қорғағым келді. Баланың өмірін. Өткен бала аш, 11 сағат аш нан бермейді. Анау жаңағы неге сарайға істейді тамақты жаңағы бір қазан. Білім беретін ұйымдағы жағдайды ести сала ата-аналар сонда барған. Олар бұл бассыздықты бұған дейін білмедік дейді. Айтуларынша орталықтың басшысы әр нәрсені сылтауратып, оларды ғимаратқа кіргізбей келген. Жиналғандар білім беретін оқу орталығын жауып тастау керек деп талап етті. Кірсем ішінде бір жаңа хамле печенье бар,
со печеньеден баса печеде эчтиң жок тамакта. Не меню көрсөтүп бере алган жок маган, не лицензия көрсөтүп берген жок. Ата-аналардын сөзүнчө Меридиан окуу орталыгы ар баланы мектепке даярлаган үчүн ай сайын окуу акысына 20,000 теңге алат экен. Ал мекеме ээси балаларга келисим шартта көрсөтүлгөн жагдайлардын баары жасалат дейди. Ал видеодагы балалардын эденде жатканы менен лас асхананын көрүнүшүн жумуштан чыгарылган тарбиячы сол күнү колдон уюмдаштырган деп отур. Ана жерге өзү тамактын баарын построить эткенде сосын сүрөткө сүрөткөндө и сосын эмне жиберет алиметтик желиге жиберем деп болмаса мага 500 000 теңге бересиз анау бересиз бул киси маган жазган записьтер баары бар алайда бар деген далилдемелерин башчы көрсөтпөдү азыр тарбиячы ата-ана курултайчы бири-биринин үстүнөн арыз жазган бирок прокуратура кәсипкерлик нысанды мораторийге байланышты әлі күнге тексере алмай отур Абай Нуржанұлы Рахымжан Исхақов информ бюро Кызылорда облусу Алматы облысынын Саркан ауданында 5 жаштагы баланын мүрдөсү кокустан табылды. Ал бүгүн билдирүүчүнүн 20 жаштагы анасы аныкталыпты. 15 жашында ана атанган саркандык тургунунун сөзүнчө ол баласын өлтүрмөгөн, бала ауырып каза болгон. Небер 5 жаштагы кыз баланын мүрдөсүн кокус алаңына ким тастау мүмкүн экен, күдүккө кимдин илинген? Окуя орнуна барып кайткан әріптесім Самал Кабышева кызылорда органына аныктап билди. Баланын мүрдесі дәл осы жерден табылған жардың бойындағы қоқыс алаңы тура Сарқан қаласының маңында орналасқан. Баланың денесі бір жерден басы бір жерден табылған. Тіпті кішкентайды киіммен қоса лақтырып жіберген. Мүрдеге қарағанда бала бұл қоқыс алаңда біраз жатып қалғанға ұқсайды. Себебі денесінің тек қаңқасы ғана қалған. Бас кийим киген кішкентай баланың басы қоқыста жатқанын дәл осы сарқандық тұрған Мәди Мұхаммед Қалиевтің балалары көріпті. Әкесі балаларынан сұмдық жайтты естіп, дереу оқиға орнына барған, полицияны шақыртқан. 17-ші күні сағат 11-де түскі уақытта үйде демалып отқам. Олым келіп, әке-әке ана жерде кішкентай нәрестенің сүйегі жатыр, бас сүйегі дейді. Көрінші, көрінші дейді. Келсем на мусоркунун ичинде нажи туру осы жанында баланын бас сүйөгү сүйөгү эти акып кеткен денеси төмөндө жатыр экен. Бул окуя орнунан түшүрүлгөн кадрлар, сүрөттөр адам шошорлук. Ал бүгүн полицейлер кыз баланын анасын тапты. Ол 20 жаштагы Саркан каласынын тургуну болуп чыккан жана мүрдөсү табылган сабийин 15 жашында босанапты. Кокус алаңга тастап келген себеби агасынын жообу боюнча мен майытка апараткам дейди. Түн убакыты болгон дейди. Түн убакыты болгондуктан мен кичине корктум дейди. Бирөө көрүп коё ма жана уже өзүм ичинде үрөй болуп үлкөн. Үрөй болгондуктан мен баланы тез-тез кутулуум себебинен ана үлкөн карьерди көрдүм дейт. Со карьерин тастап кеттим дейт. Жообу боюнча бала туулган кезде жетилмей туулган дейди. Соң кийин осы сол окуя болордун алдында 3 күн ауырган дейди. 3 күн ауырды дейт. Бирок та анасы да, агасы да биздин ауруканага хабарламаган, эч кайда хабарламаган, эч кайда туусканына айтпаган. 3 күн ауырса да баланын ауырганын сол бала кайтыс болгонча тосуп жаткандай болгон. Анасынын сөзүнчө ол кызын өлтүрмөгөн, бала ауырып кайтыс болгон, бирок баласынын мүрдөсү кокуска тасталганын билмедим деп полицияга жооп берипти. Өзү турмуш курмаган. Азыр усталган ана жакында экинчи баласын болсаныпты. 5 айлык баласы бар 20 жаштагы жас ананын тууган ата-анасы да кайтыс болгон экен. Ал күдүккө алынган азамат берген акпарат боюнча кичинекей кыз баланын мүрдөсү акпан айынын 11-нен, яғни 3 айдан бері қоқыста жатқан. Самал Кабышева, Мерей Толқынов, Информбюро, Алматы облысы. Тікелей эфирде Информбюро. Осыдан 5 күн бұрын Ақтаудағы 25-те 744 әскери бөліміне отан алдындағы борышын өтеуге барған 19 жастағы Талғат Айтмұханов өз-өзімен сөйлесіп сандырақтайтын жағдайға түскен. Сарбаздың жақындары есі кіресілі шығасылы баламыз туған әкесін танымай қалды дейді. Әйтсе де дәрігерлер Талғаттың денсаулығында еш кінәрат жоқ деген тоқтамға келіпті. Енді тепсе темір үзетін ұлымды әскерге сау күйінде алдап әкетіп, ауру қылды деген әкесі құзырлы органдарға шағым түсірмек.
Максат Сәрсенбаевтың айтуынша 11 мамыр күні Бейнеу ауданының әскери комиссариатына барған баласы Талғатты екі офицер медициналық тексеруін аяқтамай жатып пойызға отырғызып жіберген. Сөйтіп 14 мамырда жас жігіт Ақтаудағы 25744 әскери бөліміне қабылданған. Алайда күні кеше әскерилер хабарласып ұлдарының ауырып қалғанын айтқан. Мұны естіген сарбаздың әкесі алып ұшып Ақтауға жетіпті. Бірақ өз көзіме өзім сенбедім дейді. Сөзінше тепсе темір үзетін спортшы баласы ақыл есінен адасып әр нәрсе сандырақтап сөйлеген. Кеше 18 күн қалар айтып отыр. Мамасына звондаған, балаң естісіз жатыр. Баланы қаратуымыз керек. Аты жөнін білмейді, келмесеңіз болмайды. Бала деген ондай айта алмайды деп. Улайды, дәрі зат айтып кетеді. Терезеден жап, терезеден аш, терезеге қарай жүгіреді. Баланы танымай қалдым. Сарбаздың әкесі бала әскерге өз еркімен кеткен жоқ, оны алдап әкетті дейді. Әрі 5 күн бұрын ғана сау кеткен ұлының есі кіресілі шығасылы күйіне қарап, не істерін білмей отыр. Талғат қазір бірде сөйлеп, бірде жағашпай қалады екен. Соған қарамастан облыстық ауруханадағы дәрігерлер оның денсаулығында еш кінәрат жоқ деп шығарып салған. Бұған келіспеген жақындары Талғаттың психикалық ауытқуы бар жоғын анықтау үшін диспансер мамандарына тексертпек. Алайда ондағылар баламызды қабылдамай жатыр дейді. Ал сарбаздың өзі әскери бөлім де біреудің ұрғанын айтқан. Әскери бөлімде біреу ұрды ма сені? Әскери бөлімде ұрды. Талғат қай жерінен ұрды сені? Қолына жұлқылап ұсталды. Әскери бөлімдегілер Талғатты алдап әскер қатарына қоспадық дейді. Айтуларынша ол арыз жазып өз еркімен келген. Ал жас жігіттің денсаулығындағы кінәратты кеше күндіз сағат 12-лер шамасында байқадық деп отыр. Жас жігіт медициналық тексеруден өткізу үшін облыстық ауруханаға жеткізілді. Тексеру нәтижесінде МРТ, мидың КТ және маманның кеңесі дене жарақаттары мен қауіпті патологиялары анықталған жоқ. Әскерге жіберу үшін ауданды қорғаныс істер жөніндегі бөлімге мәжбүрлеп жеткізуге қатысты ақпарат нақты емес. Ал Талғатты әкесі енді әскерге қайтып жібермеймін деп отыр. Бұл іс бойынша құзырлы органдарға шағым жазбақ. Айта кетейік, былтыр дәл осы әскери бөлімде борышын өтеген қызылордалық сарбаз Ринат Жеткергенов те есінен адасып ата-анасын танымайтындай күйге түскен еді. Қазір ол ем қабылдап жатыр, бірақ іске қатысты тергеудің шешімі шыққан жоқ. Махаббат Нұржанқызы, Фархат Шаткам, Информбюро, Маңғыстау облысы. Тақырыпты қоғам белсендісі журналист Бейбарыс Толымбековпен талқыласақ. Бейбарыс, сіз әскерге барып қайтқан соң осы тақырыпта жиі мақала жазып жүрсіз. Мәселен, ішінен білесіз қой. Айтыңызшы, әскерде кімдер әлімжеттікке барады? Офицерлер ме, келісімшартпен жүргендер ме, жоқ әлде сарбаздардың өздері бір-біріне күш көрсете ме? Негізінде сарбаздар қазір бұрын 2 жыл болатын, қазір 1 жыл ғой әскери мерзім уақыты. Кезінде 2 басқа айтқанда призыв бір-бірімен кездесетін, жаңағы оңғасында старшылар болатын, және де оған кішіректері болатын, інілері. Сондықтан ол кезде солдаттар бір-бірін ұратын. Ал қазір, енді мен әскерде болған кезде, әсіресе атарда бір-бірімен кездеспейді ешқашан. Даже андай бір әскери бөлімнің ішінде 2 призыв бар болса, олар бір-біріне түріне қаратпайды. Мысалы, біреулер шагат етіп кетіп бара жатса, екіншісі артқа қаратып қояды. Бір-бірін қарамасын көрмесін деп ше. Сондықтан қазір солдаттар арасында негізі жоқ, сарбаздар арасында ондай жоқ. Ал солдаттар атын адамдар, ол не көбінесе келімшартта жүрген жаңағы сержанттар, болмаса офицерлер, бірақ көбінесе сол сержанттар. Сіздіңше осы әскердегі әлімжеттікті түбегейлі жою мүмкін бе? Әрине мүмкін, бірақ ол әскер деген оны біздің негізі қоғамнан бөлек қарастыруға болмайды. Ол бізбен қоғаммен бірге жүретін нәрсе. Бізде мысалы тек қана ұру, жаңағы басқа да және күш қолдану деген тек қана әскерде емес, басқа жерлерде де көп қой. Жаңағы ішкі істер министрлігінде де жетеді, түрмеде де жетеді. Бұл бүкіл жерде бар. Сондықтан ең бірінші әр адам заңмен жақсы қолдан қорғалу керек ше. Сот жақсы жұмыс істеу керек. Сондықтан бұны біздің қоғамнан бөлек қарастыруға ешқашан болмайды. Себебі әр нәрсе ақшамен шешіледі. Мен талай рет көргем, жаңағы негізінде әскерде жүрген сарбаз кез келген уақытта военный полиция деген бар, әскери полиция. Болмаса басқа да жерлерге де бөлім командиріне де звондаса болады. Бірақ оны ешкім шақырмайды да, не болмайды да. Себебі білет, ақшамен шешіп алса болады. Оны көрген талай рет. Біреу бірдеңке шақырды, ақшамен шешті. Ақыр солдат ештеңе істей алған жоқ. Ешкім жұмыстан шыққан жоқ, болды сөйтіп қалғандары талай көрген өзім.
Бибарыс, пікіріңізге рахмет, сау болыңыз. Смартфон мен ақылды құрылғылардың әлемдік өндірушісі Oppo жаңа үлгідегі өнімін таныстырды. Reno 7 нарықтағы барлық смартфондардан өзгеше. Ең басты ерекшеліктерінің бірі қайталанбас бірегей дизайнында. Шегі айқын стильді корпусы мен артқы қабатындағы сезілмейтін шыны талшық бұл тек Oppo-да бар. Елімізде енді темекі бағасы 300-350 теңгеге қымбаттайды. Бұған алдағы уақытта енгізілетін акциздік салықтың артуы себеп. Сондай-ақ алкоголь, тәтті сусындарында құны шарықтап кетуі мүмкін. Салықтың салдарынан өндірушілер бағаны көтерсе, бірінші кезекте тұтынушының қалтасын қағатын түсінікті. Бірақ акцизді аспандатып алып, нарықта көлеңкелі бизнеске жол беріп қою әлдеқайда қауіпті дейді сарапшылар. Ұлт саулығын бизнестер бюджетті қатар ойлауымыз керек деген қаржы министрі Ерұлан Жамаубаев әзірге тек темекінің акциздік салығы өсетінін нақты айтты. Алкогольге салынатын акциз де артады. Қазір арақ шарап өнімінің тарифі айтарлықтай жоғары. Дегенмен жаңа келісім дайындалып жатыр деді Жамаубаев. Осылайша 2025 жылға қарай Қазақстандағы акциз мөлшерлемесі Еуразиялық экономикалық одаққа мүше өзге елдермен теңеседі. 2024 жылға дейін темекі акциз мөлшерлемесін 35 евроға көтеріліп жоспарлап отыр. Яғни 1000 дана темекіге шамамен 16 000 теңге болады. Бұл ретте есептеп көрсек, бір қорап темекі үшін 300-350 теңге шығады. Атамекен кәсіпкерлік палатасы темекі акцизінің жыл сайын 10%-дан өсіп отыратына қатысты алдын ала кәсіпкерлермен келіссөздер жүргізілгендіктен бұл ортақ шешім деп отыр. Ал одаққа мүше елдермен теңеспесе, мемлекет арасындағы заңсыз тауар айналымы көбейіп кетеді деп отыр. Акцизді бірден күрт көтерсек, кәсіпкерліктің бірнеше секторынан бірақ айырылуымыз мүмкін. Оның артында жұмыссыздық деген үлкен мәселе туындайды. Сондықтан да темекіге кезең-кезеңмен салынады. Ал алкогольді ішімдікке соңғы 10 жылда акциз 5 есе артқан. Енді тәтті сусындарға келгенде үкімет алдымен нақты зерттеу жүргізіп барып, бұл қадамға бару керек. Өйткені азаматтардың денсаулығына тікелей тәтті сусындарды тұтынғаннан зиян келіп жатыр деген ғылыми сараптама жоқ. Иә, үкіметте қазір құрамында қанты бар сусындарға акциз енгізу мәселесі де талқыланып жатыр. Кәсіпорынға артылған салықтық міндеттеме өнім құнының артуына әкеледі. Сұраныс азгем төмендегенімен нарықты астыртын цехтар жаулайды дейді экономист Мақсат Халық. Жыл сайын шешім қабылдау арқылы жүзеге асырған дұрыс деп ойлаймын. Үлкен бәрі біледі, ол бірнеше жылдан кейін бәрі өсетінін, сондықтан да одан қазірден бастап біз заңсыз жолдарын іздей берейік деп, салықтан жартау мәселелеріне қарай, жаңағы алаяқтық кәсіпорындар ашуға қарай бет бұруы мүмкін. Одақ аясындағы ортақ тарифтерге жеткізбей-ақ, темекіден өткен жылдың ішінде бюджетке 420 миллиард, алкогольден 200 миллиард теңге салық түсіпті. Әйгер Мердәулет, Думан Сүлейменов, Информбюро. Бесемдегі жаңалықтар легімен таныстырған Ерғанат Көбжасар. Көп жасайық. Сау болыңыздар.